Бала қарау әкенің де жауапкершілігі екенін ұмытпаңыз. Баланы әйел адам қарау керек деген заман өтті. Сіз де күнделікті садикке апару, алып келу, баламның денсаулығы қалай болып жатыр, сабақтары қалай болып жатыр деген сұрақтармен алаңдауыңыз қажет. Балаға сіздің тапқан ақшаңыз емес, бірге өткізген уақыт қажет. Үйге кіргенде телефонды мүлдем қолданбағаныңыз дұрыс. Онсыз да күні бойы балаңыз сізді сағынды. Жұмыстан кейінгі 1-2 сағатыңызды балаңызға бөліңіз. «Мен білмеймін ғой» деген сылтауды қойыңыз. Ешкім біліп туылған жоқ. Егер адам шын қаласа, бәріне де үлгереді, бәрін де үйренеді. Анасына сабақ оқытудан демалыс беріңіз. Балаға жазу үйрету, оқыту – ол ең үлкен жұмыстардың бірі, ең көп энергияны алады. Егер сіз балаңызға Мумби дәптерлерін сыйласаңыз, балаңыз өзі ақ жазып үйреніп кетеді. Осы жолда біздің Муми дәптерлеріміз өзінің көмегін көрсетеді. Ішіндегі ойықталған әріптерді бастырып, бала бірден әдемі және дұрыс жазуды үйренеді. Ал арнайы методологтармен құрастырылған тапсырмаларды орындау арқылы бала миын жан-жақты дамытады. Бұл дәптерді сіз бір рет алып, бірнеше жыл қолдана аласыздар, себебі жазу шамамен 10 минуттан соң өшіп кетеді. Каспиден мына код арқылы тапсырыс берсеңіз болады.